Барлықтарыңызға қайырлы күн, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен жұмсақ песочный тестоның рецептімен бөлісемін. Бізге бөлме температурасындағы бір жұмыртқа қажет. Осы жұмыртқамыздың үстінен сметананы қосамыз. Сметананың орнына кефир пайдалансаңыздар да болады. 1 шай қасық тұз және ерітілген сары майымызды қосып, 1 келі масса болғанша жақсылап араластырып аламыз. Осы массамызға біртіндеп ұнымызды және қамыр қопсытқышты салып, жұмсақ қамыр илейтін боламыз. Песочное тесто мен самса өзіме қатты ұнайды, жасалуы тез, әрі оңай. Духовкада шамамен 25-30 минут піседі. Духовканы қыздырып қойсаңыздар болады. Мен қамырды 50 граммнан өлшеп алдым. Егер кішірек жасағыларыңыз келсе, 30 граммнан өлшеп алсаңыздар да болады. Менде барлығы 12 штук самса шықты. Астарыңыз дәмді болсын, каналға жазылуды ұмытпаңыздар.